Коронавирус тақырыбынан тағы бір маңызды ақпаратқа ауыссақ. Қордайдағы тәртіпсіздіктерге қатысы бары 25 адам ұсталды. Орталық коммуникациялар қызметіне келген бас прокурордың орынбасары Ерлік Кенебаев осылай дейді. Бүгін Жамбыл облысы Алматы мен Шымкент қалаларында өткен арнайы операция барысында тәртіпсіздіктерге белсенді қатысқандар қамауға алынды. Ұсталған 25 күдіктінің ішінде қазақтар, дүнгендер, қырғыздар бар. Аталған азаматтардың жетеуі бұған дейін сотталған екен. Құрметті қазақстандықтар, сіздердің қылмыстық істердің тергелу барысын тек ресми дерек көздеріне ғана сенім артуды, әртүрлі арандатушыларға берілмеуді сұраймын. Жалған мәліметтерді таратуға және жолдауға жол бермеу қажет.